Бұл аптада Ақордаға келген құттықтаулар легі көп болды. Елбасының туған күніне орай Ресей президенті телефон шалды. Владимир Путин Нұрсұлтан Назарбаевқа зор денсаулық және жаңа табыстар тіледі. Әңгіме кезінде екі жақты ынтымақтастық пен халықаралық мәселелер талқыланды. Сонымен қатар шілденің 4 мен 5 күндері Астанада өткен Сирия мәселесіне қатысты кездесудің қорытындыларына ерекше мән берілді. Сирия келіссөздеріне қатысты Нұрсұлтан Назарбаев Түрік Республикасының президенті Режеп Тайып Ердоғанмен де пікір алмасты. Екі ел басшылары телефон арқылы әңгімеде өзара қарым-қатынастың келешегіне тоқталып, сындарлы диалогты жалғастыра беру жөнінде уағдаласты. Режеп Тайып Ердоған Нұрсұлтан Назарбаевты туған күнімен құттықтады. Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиев те Нұрсұлтан Назарбаевқа телефон арқылы хабарласып, ақ тілегін білдірді. Қос мемлекет ынтымақтастығының көкжиегін кеңейту, аймақтық және халықаралық күн тәртібіндегі мәселелер екеу ара әңгімеге арқау болды. Елбасының туған күніне орай жолдаған шетел үкіметтері мен мемлекеттері басшыларының құттықтаулары Ақорда сайтында жарияланды. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин стратегиялық әріптестікті одан әрі нығайтуға ниетті екенін жазған. Соңғы жылдары Қытай мен Қазақстан арасында саяси өзара сенім нығайып, бір белдеу, бір жол бірлескен бастамасы жемісті іске асырыла бастады. Сондай-ақ нақты ынтымақтастық аясы кеңейіп, гуманитарлық байланыстарымыз да белсенді дамып келеді делінген жеделхатта. Ал Әзербайжан президенті Ильхам Алиев Нұрсұлтан Назарбаевтың парасатты және көреген басшылығымен Қазақстанның қарқынды дамып келе жатқандығын атап өткен. Тарихи тамыры бір халықтарымыздың қалауымен мемлекеттеріміз арасындағы қарым-қатынас серіктестігіміз, екі жақты және көп жақты ынтымақтастығымыз бұдан әрі де қарқынды дами беретініне сенімдімін. Қазақстан халқының өсіп-өркендеуі жолындағы қызметіңізге табыс тілеймін деп түйінделеді хат. Беларусь президенті Александр Лукашенко Қазақстанның жетістіктері Нұрсұлтан Назарбаевтың қызметімен тікелей байланысты екенін атап өтіпті. Сіз еліңіздің әлеуметтік экономикалық дамуындағы күрделі міндеттерді шешуде және оның халықаралық беделін нығайтуда айтарлықтай табыстарға жеттіңіз. Бүгінде Қазақстан қазіргі әлемнің сын тегеуріндеріне төтеп беріп, озық бастамалар көтеріп, болашаққа сеніммен қарайды делінген жеделхатта. Сонымен қатар Украина, Тәжікстан, Қырғызстан, Түркменстан, Сербия, Армения елдерінің басшылары да Нұрсұлтан Назарбаевқа ақ тілектерін айтып, жеделхат жолдапты. Астана елбасының ерекше аялауымен бүгінгі деңгейге жетті. Президент елордада қаланған әр кірпішті өз бақылауында ұстады десек, артық айтқандық емес. Қаладағы сәулетті сарайлар мен зәулім ғимараттардың көбі Нұрсұлтан Назарбаевтың идеясымен салынған. Сонымен қатар жасыл белдеу жобасы да мемлекет басшысының бастамасымен іске асты. 20 жылда 80 мың гектарға жуықтайтын алып алқапқа ағаш отырғызу даусыз тарихи оқиға. Орман ауаны оттегімен байытады, климатты жақсартады, суды, топырақты, егістікті қорғайды. Нақты зерттеу нәтижелеріне сүйенсек, жапырақты ағаштар шаң тозаңның 30%-ын ал, қалқан жапырақтылар 42%-ын ұстап қалуға қабілетті. Мамандардың айтуынша, қалқан жапырақты ормандағы ауаның тазалығы хирургиялық операция бөлмесіндегі тазалықпен пара-пар. 20 жыл бұрын дәл осы жер жайқалған орман болады дегенге ешкім сенбеді. Әсіресе 1997 жылы жасыл белдеу жобасы қолға алынғанда бұл іске күмән келтіргендер көп болды. Таста құмды жерге ағаш өспейді деп. Алайда осы жылдар ішінде атқарылған екпінді еңбек бұл күмәнді сейілтті. Оның нақты дәлелі көлемі бір мемлекеттің аумағындай болатын мына жасыл орман. Қазір орманның аясы 80 мың гектарға жеткен. Салыстырмалы түрде айтсақ, Бахрейннің территориясынан асып түседі. Аумақты жерден көру әрине мүмкін емес. Ол үшін ұшақ немесе тікұшаққа отырып бақылаған адам орман көлемінің кең екенін байқайды. Сондықтан жылда президент жерден емес, әуеден жасыл аймақтың тынысын көреді. Биылда бұл үрдіс жалғасын тауып, елбасы төл жобасының нәтижесін әуелі төбеден тамашалады. Жасыл белдеуде ағаштың сан түрі өседі. Сүйелді қайың, ұсақ жапырақты шегіршін, қарағай, көде, боз жиде, терек,
тіпті алма мен шиеге дейін бар. Бұл талдар тұқымдастарының бір жерге бейімделуі өте қиын. Сондықтан мамандар жұмысты ғылыммен ұштастырған. Әуелі көшеттер зертханаларда сұрыпталып, жылдан астам уақыт бапталады. Кейін тамырын жаюға бейімдері далаға егіледі. Астананың мереке күні қарсаңында мына қаланың төңірегіндегі жасыл желекті аралайтынымды білесіздер. Ана жылдарда біз Астананың батыс жағындағы ормандарды көретін боламыз. Биыл шығыс жағындағы көріп отырмыз. Үлкен отырылған ағаштардың ортасында үлкен мына қарағай мен қайыңды отырғызамыз деп айтқанбыз, соны көрейік деп келдік мінекей. Солардың арасына отырғызған қарағайлар қазір өсіп тұр. Соңғы жылдары қарағай мен қайыңға басымдық берілгені бекер емес. Өйткені Астана қаласында көлік саны көбейіп, ауа ластанып жатыр. Түтіннің зияны қоршаған ортаны бүлдірмеу үшін осы ағаштар негізгі болып таңдалған. Жоба бойынша жұмыс істейміз. Ол жобада қарағай тектес қарағайды отырғызамыз көбіне. Қарағайдан өткені көп ауаға пайдалы нәрселер бөлінеді, шаңды көп ұстайды, құнды тұқым деп айтса болады. Жайқалған жасыл желектің іші бүгінде аң құсқа толы. Марал, елік, қоян, түлкі, тіпті кейбір жойыла жаздаған жабайы аң түрлері осында көбейіп келеді. Мамандар олардың қорғалуын өз мойындарына алған. Жойылмасын деген мақсатпен жылда жануарлар мен құстар қатарын толықтырады. Бұл жолы да президенттің алдында еліктер жіберіліп, қырғауылдар ұшырылды. Орталық болашақта туристердің сүйікті мекеніне айналатыны сөзсіз. Себебі алдағы жылы бұл аумаққа футбол, волейбол, теннис алаңдары салынады. ТМД аймағында бұндай жоқ. Бұндай орман отырып жатқан адам жоқ. 80 мың гектар орман бар Астананың төңірегінде. 2020 жылға дейін 100 мың гектар орман болады. Ол деген сөз, Бурабайдың ауқымындай біз орман салдық мына жерге. Мынау жер өзі құрғақ дала менен шөлді жердің ортасында тұрған кезде орман отырғызу өте оңай емес. Сондықтан мен мынау орманшыларға, ғалымдарға ризашылығымды білдіргім келеді. Қыруар жұмыс істеді осыны жасау үшін. Енді қазір орманның ішінде елдер серуендеп демалатын болады. Неше түрлі аңдарды, құстарды жіберіп жатырмыз. 20 жылдан бері өскен ағаштар бүгінде Астана қаласына пайдасын әкеліп отыр. Саршұнақ аяздағы ұйтқыған дауыл мен жаздың жуан ортасында да басылмайтын жел біршама бәсеңсіді. Мұны жергілікті жұрт жақсы біледі. Бау-бақша, орман деген көркі ғой жердің, елдің байлығы. Орманы бардың қорғаны бар деп қазақ бекер айтпаған. Желден қорғайтын, топырақ шаңынан қорғайтын, тазалығын қаланың қорғайтын үлкен мәселе болып табылады. Поэтому я всех вас поздравляю с наступающим днем столицы Астаны нашей прекрасной. Он прекрасен не только внутри, но и вокруг. Внутри Астаны посажено 15 тысяч деревьев. Там будет теперь новый парк, ботанический сад, много скверов. И вообще, какой красивый сейчас наш город. Нам надо уметь это показать. Плюс Экспо 2017. Говорится, что это зеленая энергетика. Вот мы зеленой энергетикой и зеленью занимаемся. Улучшаем природу, делаем то, что нужно людям, то, что нужно нашей природе. ТМД аумағында баламасы жоқ жасанды орман алдағы уақытта да жайқала түсері хақ. Нақтырақ айтсақ, ағаш отырғызу мен жануарларды көбейту жұмысы тоқтаусыз жалғаса береді. Мәселен, 2018 бен 2030 жылы аралығында тағы 5730 гектарға көшет егіледі. Оны жағалай 258 шақырымға велосипед жолдарын салу жоспары тұр. Демек, Елорда көркіне көрік қосылмақ. Сәкен Сейтханұлы, Әлібек Әлиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн. Орман алқабының аумағын тікұшақпен аралап шыққаннан кейін Нұрсұлтан Назарбаев Балқарағай демалыс аймағында орналасқан этноауылда болды. Бұл жерде президент көпшілікпен кездесіп, емен жарқын әңгімелесті. Этноауылдың өзінде ұлттық нақыштағы қолөнер бұйымдары қойылған. Президент оларды да тамашалады. Айта кетейік, Балқарағай қала тұрғындары мен қонақтары тынығып, түрлі шаралар ұйымдастырылатын демалыс орнына айналған кешен. Басында 98-ші жылы келіп орналастық. Сол жылдары өздеріңіз білесіз, Астананың желі менен аязы қатты еді ғой. Ой, сіздің бағдарламаңыз болды, жасыл аймақ деген.
Содан бері қаншама ағаш өсті. Сол жел азайды, аяз азайды, табиғат өзгерді. Енді табиғатты орынсыз өзгергені соны пайдаланып, біз мінекей мынау жасыл орманның ішінен осындай, мынау соның картасы ғой. Жалпы көлемі 18 гектар, оның ішінде 50 мың шаршы метрге 5 мың ағаш отырғызылды. Кейінгісі мейрамхана 250 адамға. Бассейн, мынау бассейн 540 шаршы метр далада. 400 адам күніне қабылдай аламыз. Балаларға арнап зоопарк жасадық. Балық тоғаны мында, тереңдігі 5 метр. Балық бар. Балық бар, футбол, волейбол алаңдары, спорт жағынан. Садақ ату алаңы бар мына жерде. Кейін этноауыл жаңағы экспоға байланысты 1500 адам қабылдайды. Сондай-ақ мемлекет басшысына Астананың жасыл аймағын дамыту үшін атқарылған жұмыстар мен көгалдандырудың алдағы жоспарлары таныстырылды. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Ерлан Нысанбаевтың мәліметіне сүйенсек, қазіргі таңда 1997 жылдан бастап отырғызылған орман алқабының көлемі 80 мың гектарға жуықтаған. Көшеттердің өсуіне ұдайы мониторинг жасалып, кәсіби ұйымдардың қатысуымен ғылыми зерттеу жұмыстарын өткізіп тұру негізгі шара саналады. Продолжаем работать. Межкулисное пространство сажаем ценными породами теперь. Сосна, береза и кедр, да, болгарга, ортасына. Енді қазір 100 мың гектарға жеткіземіз ғой. Ептеп-ептеп жеткіземіз, енді бұрынғы отырғызған аумақтардың ішіндегі ағаштарды жөнге келтіру жағдайын қарап отырмыз. Кейбіреулері кеуіп қалған, өспей қалған, олардың ортасына орнына басқа ағаш отырғызып, осы ауқымды жақсы орман жасау керек. Бірақ та бұл енді елге, жерге керек нәрсе. Жақсы жұмыс істеп жатсыңдар, осының барлығы орманшылардың, орманды қарап отырған ғалымдардың үлкен еңбегі деп санаймын. Болмайды деген жерден болдырдық мәйді. Осыған қарап, басқа елдер, облыстарда, әр жерлерде осылай жүргізетін болса, еліміз көгерер еді.